Ассалаумағалейкум, кеш жарық, құрметті көрермен. Тікелей эфирде әдеттегідей мың бір түн бағдарламасы тәуліктің ең өзекті деген мәселелерін осы студияда мамандармен талқылаймыз. Армағайын, қалдарыңыз қалай? Мынау демалыстан кейін сағына сіздермен қайтадан көрістік. Сіздерге қызмет ететін мен Айгерім Сейфолла әріптесім Ғалымжан Кеңшілік. Және музыкамен сүйемелдейтін бүгін бізде алғаш рет Монако Бэнд. Ағарту министрі маңызды мәлімдемелер жасады. Алтын белгі алынып тасталуы мүмкін бе? Мектеп директорлары мен бухгалтерлердің қызметтері не себепті қатаң тексерілмеді? Мұғалімдерге бейілден бастап қандай жеңілдік жасалады? Бүгін мың бір түнде. Әлемнің 70 елінде мыңнан астам концерт берген ел мақтаныштары. Қазақ әуендерін жаған жұртына насихаттап жүрген Тұран этнофольклорлық ансамблі бүгін мың бір түн төрінде қонақта. Ал құрметті көрермен, тікелей эфирде мың бір түн бағдарламамызды бастайық. Жақында білім саласына қатысты біраз тың ақпарат шықты. Оның бәрі халық назарында екені жасырын емес. Енді сол жаңалықтың көбі Талдықорған қаласында оқу ағарту министрі Ғани Бисембаевтың сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігімен бірлесе өткізген жиналысында айтылған еді. Иә, өте маңызды дүниелер айтылды. Министрдің айтуынша, енді мектепті басқаратын әрбір директор мен есепшіге қатысты қызметтік тексеріс жүргізілмек. Одан бөлек мектепте 7 жылдан астам уақыт бойы директор болғандардың барлығы тексеріледі. Әрбір директор мен бухгалтердің қызметтегі мінез құлқы пайда күнемдік мүддесінің болуы мұқият зерттелуі қажет. Облыстық білім басқармалары басшыларының жұмысы да осы көрсеткіштер бойынша бағаланатын болады. Мұғалімдер жинайтын портфолио, алтын белгі мен мектептердегі ақша жинау қатысы да біраз
дүние айтылды. Сол себепті де бізде сауал өте көп. Соларға бір жола жауап алу үшін студияға оқу-ағарту министрлігінің білім сапасын қамтамасыз ету комитетінің төрағасының орынбасары Майра Мелдебекова мен орта білім беру комитет төрағасының орынбасары Жомарт Қарамбаевты шақырайық. Түрлетіңіздер. Келіңіздер. Қош келдіңіздер. Айра ханым, сізді жиі көреміз студиямыздан, қуаныштымыз. Уақыт өліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Сұрақ өте көп. Сұрақ өте көп. Енді білмеймін, Талдықорғандағы кездесу бар, оған дейінгі бір тың жаңалықтар бар, барлығын жинап, біздің көрерменге тұшымды жауап бересіздер деген ойдамыз. Енді осы соңғы жаңалықтарға байланысты айтайық. Директорлардың ұзақ уақыт бойы бір орында отыруы, тағайындалуы, 7 жылдан астам отырған директорлерді кәдімгідей қатаң тексереді дейді, бухгалтерлерді тексереді дейді. Басшыларды тексеру жайдан жай болмайды ғой негізінен. Бір нәрсе түрткі болады. Не түрткі болды сонда? Жалпы қазіргі таңда біздің оқу-ағарту министрлігі тарапынан әрбір өңірге министр, әрбір өңірдің әкімдіктерімен бірлесіп жол картасын жасап, осы үлкен әрбір өңірдің өзінің экономикалық жағдайына байланысты, дамуына байланысты сондай жол картасын жасап, білім саласын дамыту бойынша да үлкен кешенді шаралар қолданып жатыр. Сол кешенді шаралардың бір бөлігі, бірнеше бағыттан тұрады, бір бөлігі осы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Сол жердегі жергілікті сыбайлас жемқорлықпен жаңағы агенттіктің өзінің департаменттерлерімен бірлесіп кешенді шаралар қолданды. Енді бұл жерде тексеру деп айтатын болсақ, жалпы жан жақты қаралатын болады. Бір мезетте барлығын тексеру деген айтуда сонымен қатар қазір бізде ротациялар жүріп жатыр, директорлердің аттестациялары бар. Сонымен қатар бізде оқу-ағарту министрлігінің өзі жалпылама комплексіне деп айтамыз, осындай жан жақты басқармалардан бастап, білім бөлімдерінен, сонымен қатар әрі қарай білім беру ұйымдарын тексеру кешенді жаңағы комплексіне концепция жасалып жатыр. Яғни әрбір өңірге мысалы бір подходпен тексеруді, мысалы бұрын егерде әрбір уақытқа дейін тексеріс болды ғой. Әрине, тексеріс мемлекеттік рет емес қой. Жоқ, бұл мемлекеттік аттестация бар. Өзі комитеттің шараларының бір мемлекеттік жаңағы бақылау шараларының бірі болып танылады мемлекеттік аттестация. Одан тыс енді мемлекеттік аттестация жалпы бақылау шаралары ол профилактикалық бақылау мына кәсіпкерлік кодекстің аясында. Ол жерде бизнесті қорғау деп жатамыз, сонымен қатар жаңағы жеке меншіктерге тексере алмайды. А бұл жерде жалпылама министрліктің өзінің жаңағы іс-шарасы бекітіліп, үлкен жұмысшы топ құрылып, ол жерге жан жақты эксперттер, педагогтар, директорлер, сонымен қатар жаңағы басқа да жаңағы сфераның қызметкерлері кіріп, жан жақты қарау жоспарлануда қазір министрлікте. Енді бұл бір қорқыту сияқты естілді бүгін бұл ақпарат. Мысалы қараңызшы, есепшілер мен мектеп директорлері міндетті түрде тексеріледі. Мен әріптесіме қоса кететін, қазір міне айтып өтті Майра Тұрғанбаевна, ротация жүріп жатыр. Ротация деген ол жақсы нәрсе. Көбі қолдап, алдында қолдамаған, қазір қолдап жатыр. Өйткені көбінесе ротация 7 жыл отырған директорларға өткізіледі. Және ротация басқа мектепке ауыстырамыз. Заң бойынша бұл бір аумақ, бір аудан, қала шегінде ғана өткізіледі. Мысал айтқанда түсіндіріп өтейін. Егер ротация көбінесе ауылды жерлерде өткізілмейді, өйткені онда бірақ қана мектеп, оны ауыстыру, директор ауыстыру мүмкіндігі жоқ. Ол көбінесе үлкен қалаларда, аудан орталықтарында, онда көп мектептер бар кезінде ротация өткізіледі. Қазір туындап жатқан, сіз енді айтқан не түрткі болып отыр, иә? Ең біріншіден ата-аналар арызы көп түсіп жатқан, педагогтердің арызы, иә? Сосын соңғы рет міне әсіресе қаржылық заңдылықты бұзушылық фактілер, иә, бекітіліп жатыр. Сондықтан директор ол кезде мысалы 7 жыл отырып, одан да көп отыра берсе, ол мектепті дамытпай бір қалпыда қалып қоятын сияқты.
ал егер оны ротация жасап, басқа мектепті ауыстыру, көбінесе ротацияға ең мықты басшылар жатады. Өйткені өзінің тәжірибесін басқа мектепке таратады, ол өте жақсы бүгінгі күні. Ротация құптарлық жағдай. Ал жаңағыдай тексеріс, міндетті түрде тексеріс. Ол жұмысқа жаңағы мектеп директоры, мұғалімдерді, ұстаздарды қабылдайды, иә? Одан кейін енді мектепте біз өзіміз ата-ана болғаннан кейін жиі істейміз. Ақша жиналмайды деген күннің өзінде бәрібір бір мерекелер келе жатқан кезде ата-аналардың басы бірігіп кетіп жатады. Өйткені ұстаздарға алғыс айтқысы келіп жатады өз тарапынан. Оны мұғалімдер сұрап жатпайды, ата-аналар өз тарапынан бір жаңағыдай сыйлық жасап жатады. Осы орайда да осы бір министрдің айтқаны бар. 34 000 қанша сома, қазір айтамын. 34 500 теңгеден аспайтын сыйлық сыйламау керек, иә? Осыны қалай тексересіздер? 35 000 болып кетсе делік ол. Не істейсіздер мысалы? Кім тексереді оны? Кім қадағалайды? Жалпы енді сыйлық сыйлауға болмайды. Мүлде. Енді үлкен, мысалы, бірінші қоңырау, немесе соңғы қоңырау кездегі үлкен салтанатты шаралар кезде, енді символично гүл, әдемі букет, қарапайым букет гүлдер береді. Жалпы болмайды деп айтамыз біз педагогтарға. Ешқандай да жаңағы белгіленген бір соманды артық болады ол. Енді бұл жерде белгіленіп тұр, 34 500 10 айлық есептік көрсеткіштен аспау керек. Егер одан асып кетіп жатса, онда өзге жағдайда 2 000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл түрінде қылмыстық жауапкершілік көзделген дейді. Жалпы бұл арыз, біреу арыз жазу керек пе бұл жерде? Сол кезде тексеріледі. Мен 35 000 беріп қойдым, я болмаса одан жоғары анау атана беріп қойды десе. Негізі бізде мынандай ұғым бар, педагогикалық этика деген. Педагогика этиканы, сен педагог болдың ба, педагогика этиканы міндетті түрде сақтау керексің. Міндетті түрде. Сен өйткені педагог болып келдің. Саған қарап балалар, жас ұрпақ өсіп келе жатыр. Сондықтан педагогикалық этиканы бұзуға болмайды. Бұл бұзған жағдайда, әсіресе мысалы мына фактілер белгіленсе, сыйлық алды деген басқа да фактілер белгіленсе, ол комиссиямен қаралады да, сосын тиісті шешім қабылданады. Иә, арыз шағым болды. Негізі енді бұны ұстаздар қазір естіп жатыр ғой. Мүлдем қорқып бір үркітіп алмайсыздар ма? Ұстаздар қауымын әдетте айтып жатады, ұстаздар жетіспейді деп, иә? Мысалы көбі келмейді бұл салаға, мықтылар кетіп қалған жеке-жеке мектептерге мысалы. Бұл енді мен ойымша үркіту мәселесі емес. Ең бастысы ол педагогика, жаңа айтып отырмын, педагогик этиканы сақтау керек. Сондықтан мен жаңа айтып өттік, әріптесім де айтты, ешқандай сыйлық алуға болмайды. Қарапайым не гүл шоғын, сондай сықылды. Сіздер өздеріңіз гүл шоғын алмайсыздар ма? Қабылдап көрген жоқсыздар ма? Енді қарапайым гүл шоғын, егер бала өзі әкеліп тұрса, өзің құрметін көрсетіп тұрса, қарапайым гүл шоғын әрине дәстүрлі түр, бұрыннан келе жатқан дәстүр ғой бұл. Ал енді басқа да түрді сыйлықтарды, ол енді педагог ол білу керек. Оған этикаға жатпайды. Түсінікті. Рахмет жауаптарыңызға. Енді бізде сұрақ өте көп, соңғы мәліметтерге байланысты жарнамадан кейін жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, алыстамаңыздар. Эфирдеміз, қымбатты көрермен, бағдарламамызды одан әрі жалғастырайық. Білім саласындағы біраз туындаған сұрақтарға жауап беру үшін арнайы меймандарымыз келді. Сұхбатымызды одан әрі жалғастырайық. Министрлікте жоғары білікті мұғалімдердің базасы мен мектеп директорларының кадрлық резерві қалыптасады деп мәлімдеген болады. Енді оның қажеттілік жайында айта кетсеңіздер. Дұрыс айтасыз. Соңғы президенттің тапсырмасы бойынша қазір жұмыс жүріп жатыр. Республикалық деңгейде басшылардың кадрлық резерві құрастырылады. Ең басты оның мақсаты ол педагогтердің бойында тұлғалық, сараптамалық, кәсібилік және басшылық құзыреттерін дамыту. Сондықтан бұл енді қазір жұмыс тобы құрылды. Жұмыс тобы жасап жатыр. Бұл бағдарламаны ең бастысы бұл енді
кадрлық резервке енгізу үшін үміткер үш деңгейден өту керек. Ол біріншіден іріктеу деңгейі, екіншіден ол даярлау деңгейінен, және үшінші ол соңғы міне кадрлық резервке енгізу. Әр модульден кейін ол неден өтіп отырады, емтихан сықылды, тесттен өтіп отырады да. Міндетті түрде ең бастысы, ең бірінші ол педагогтың кәсіби құзыреттілік диагностикасы өткізіледі. Ол мысалы психологиямен байланысты, ол адам мысалы балалармен, педагогтермен, адаммен қалай жұмыс істей ала ма жоқ па екен, ешқандай бір өзгеріс жоқ па екен оның санасында деген сияқты. Содан кейін барлық деңгейлердің барлық модульдан өткеннен кейін ол кадрлық резервке енгізіледі. Сондықтан оны мына жетекшілік мектептерде ол практика өтеді. Онда жұмыс істеп барлығын көріп практикада өзінің деңгейін көрсетеді де. Содан кейін комиссиямен сұхбаттан өтіп сертификатқа ие болады да кадрлық резервке енгізілетін болады. Сондықтан осы жылдың соңында, енді 24-ші жылдың басында кадр резерв жыл сайын толықтырылып отырады. Яғни жаңа және олар мына қазіргі мектептердегі басшылар жоқ өңірлерге жіберіліп жұмысқа еңбек шарты жасалып жұмыс істей бастайды. Жаңа жұмыс орны ашылса, жаңа мектеп ашылса, немесе әрине осы дұрыс айтасыз, жаңа жайлы мектеп жобасы бойынша білесіздер 400-ден астам мектеп ашылайын деп отыр. Осы кадрлық резерв сол мектептерді директорлармен қамтамасыз етуге арнайы дайындалған білікті мамандар бірден барады дейсіздер ғой, иә? Иә. Және олар бірнеше тексерістен өтеді, тек қана бірнеше. Және міндетті түрде өте жоғары деңгейдегі даярлық курстардан өтеді олар. Мықты-мықты. Енді бұдан былай сіздерде мұғалімдерді тестілеу, аттестаттау, әуреге салып портфолио жинау деген қайтадан қарастырылады деп жатыр. Иә, биылдан бастап мұғалімдер бірінші кезекте өзінің санатын дәлелдеу үшін ешқандай портфолио жинаумен айналыспайтын болады, деді министр. Бұл да негізі жемқорлыққа итермелейтін факторлардың бірі ғой. Иә, иә, дұрыс айтасыз. Қазіргі кезде аттестаттау үш кезеңнен тұрады. Бірінші ол оның деңгейін бағалау, екінші ол оның нәтижесін тексеру, оның жаңа айтып отырсыз портфолиосын қарастыру, және үшінші ол педагогтың білімін бағалау. Оны біз қазір айтамыз тестілеу дейміз, иә, үш деңгейден. Сондықтан бірінші деңгейде мысалы мұғалім көптеген құжаттарды жинайды, қағаз түрінде, электронды түрде, ондай не жатады, жеке куәлігі, курстан өткен сертификаты, өзінің білімі туралы құжаты, тағы көп деген. Екінші деңгейде ол портфолио жинаған кезде құжаттар саны одан да көп. Ол балалардың нәтижесін жинайды, өзінің сертификаттарын, қай жерде конкурста қандай жеңімпаз болды деген сияқты өте көп. Сондықтан қазіргі кезде аттестаттаудың негізгі проблемалары осы болып тұр. Ол ең біріншіден міне аттестаттау кезінде құжаттарды электрон және қағаз түрінде жинау көптілігі. Екінші ол аттестаттау комиссия бұл жинаған құжаттарды қарайды, шешім қабылдайды. Сол аттестаттау комиссия бір айға дейін созып осы құжаттарды қарайды. Және үшінші ол көптен бері түсіп жатқан қазір тест тапсырмаларының деңгейі. Осы мәселелерді шешетініне ең бірінші әрине ол осы аттестаттау кезеңін автоматтандыру. Сондықтан қазір жоспарлап отырмыз, мұғалім тек қана өзінің өтінішін береді, ары қарай жасалған жүйе, электрондық жүйе, қалған құжаттары өзі басқа жүйелерден тартып жинап, сосын комиссияға қабылдап, онан кейін қарастырып шешім қабылдады. Мұғалім жүгірмейді, бірақ қалып қоймай ма? Комиссияның назарынан тас бір? Жоқ, қалмайды. Міндетті түрде бұл жүйеде бәрі қарастырылады. Қарастырылады базарда. Уақытылы белгіледі, қай уақытта өткені, сосын оның келесі этапының өзі уақыты келіп тұрғанын барлығы. 2024-тен басталады, иә, бұның барлығы. Осы жаңа оқу жылынан ба? Осы жылдан, жаңа оқу жылынан негізі жоспарлап отырмыз да. Қазір жұмыс тобы құрылып,
бұл көптеген ұсыныстар жинап жатырмыз, қарастырып жатырмыз. Және осы мұғалімдердің портфолиосын құрастыру, екінші ол тестілеу кезінде олар екінші бағыт бойынша әдістемелік бағыт бойынша тест тапсыратын еді. Сол бағытты да қарастырамыз. Енді қазір жоспарлап отырмыз, мұғалім тек қана пәннен ғана тест тапсырады деп. Негізі мұғалім бұған дейін ол екі блоктан тест тапсырған, ол пәндік, пәннен өзінің. Екінші және осы әдістемелік педагогика. Енді қазір сол екінші блокты алып тастап, тек пәндік деңгейін қарастырып, пәндік деңгейдегі тест тапсырмаларды қарастырылады. Сондықтан мұғалім міндетті түрде мектепке барар алдында ол өзінің пәнін жақсы білу керек. Ертең ол өз пәнін білмей жатса, әрине мектепте балаларға ол тиісті білім бере алмайды. Мұғалімдер анау қағаз бастылықтан арыла ма? Жалпы министрлікте министрдің бұйрығы бар. Қандай құжат? Қағаздар, әйтеуір зыр жүгіріп жүретін дәрігерлер мен мұғалімдерді көресің. Жоқ, енді қазір мұғалім тек өзінің жаңа сабаққа баратын кезде жоспар болады. Әрбір сабақтың өзінің жоспар болады, сол жоспардың. Сонымен қатар жылдық жоспар, бір жылға құрып алатын жоспар. Болды осы екі. Соның үшінші сабағындағы журнал. Осы үш қана құжатты толтырады жалпы мұғалім. Сонымен қатар енді мектептің, егер де ол мектеп, ол мұғалім класс жетекші болса, ол кезде қосымша тағы да енді ол сыныппен жұмыс істеу, өзінің жаңағы журналы болады, жоспары болады, осында қосымша. Жалпы қазір енді педагогтар білет, артық қағыз бастылық, артық құжат толтырмау керек екен. Енді бізге арыз шағымдар, немесе біз әлеуметтік желілерді бәрін көріп отырамыз. Сонымен қатар біздің комитеттің жергілікті жерде территориялық департаменттері бар. Әрбір өңірде 20 департамент бар. Сол жерде де әрбір бақылау шараларында, немесе әрбір мектепке барған кезде ол сұралып жатқан құжат, мысалы папкіде тігіліп тұрады. Ол кезде мысалы басқармадан келіп жатса, немесе басқа да органдардан келіп жатса, оны сразу алдын алып біздікілер енді өзі тиісті шараларын қолданады. Рахмет. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, желіге қосайық. Кеш жарық, тыңдап тұрмыз. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Өзіңізді таныстырып, сұрағыңызды қойсаңыз. Алло, сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз. Сәлемет. Кеш жарық. Мен Алматы облысынан хабарласып тұрмын. Иә, министр мырзаны өзі келеді ма деп ойлап едім, енді мына кісі жеткізетін шығар. Осы мектепте не үшін ақша жинау мәселесі тоқтамайды әлі күнге дейін? Қай мектеп, қай жақтан хабарласып отырсыз, нақты айтсаңыз. Теледидарын дауыс өшіре салыңыз, кедергі келтіреді. Алматы облысынан. Қай мектепте нақты ақша жиналып жатыр және қанша теңгеден жинап жатырсыз? Нақты фактымен келтіре аласыз ба? Не үшін? Теледидар дауысын өшіре салшы, кедергі келтіріп жатыр бізге кәдімге. Өшірдім, өшірдім. Қай мектеп екенін не екенін айтпай қойын, бірақ сізде... Жоқ, сіз енді бұл жерде айту керек. Жүргізушілер жинадық 3,5 мыңнан. Ертең ремонт басталады, мектепте бітпейді жинау. Енді қазір тікелей эфирде айта алмай отырсыз, дегенмен біздің редакторларға хабарлап жазып айтсаңыз, біз бүгінгі меймандарымызға, қонақтарымызға береміз мәліметті міндетті түрде. Ал қазір сұрағыңызға жауап берейік. Тағы бір сұрағым бар еді. Аха, тыңдап тұрмыз. Одан кейін бізде мынандай тест тапсыру шықты ғой. Мен өзім бірінші мамандығым курсты бітірген, бірақ педагогтан оқыдым. Бірақ ол бойынша біз жұмысқа тұруымыз үшін педагогикалық статустан өтуіміз керек, тесттен өтуіміз керек. Бірақ мен уже екі рет тапсырдым, үшіншіде бармадым. Не үшін? Себебі екінші барған кезімде уже оның бәрі ақшалай екені көрініп тұрды. Менің жанымдағы қыз қолын мүлдем жұмыс жасаған жоқ жалпы. Түсінбей қалды, қайтадан айтып жібересіз бе? Екі рет тапсырды, үшінші рет. Сол тест тапсырудың өзі ақша қолып кеткенге өкінбеп тұрмын. Түсінікті, рахмет. Рахмет сұрағыңызға. Деп тұр ғой енді. Біздің ұққанымыз. Ол мұғалім ретінде тест тапсырған екен түсіндім. Екі рет біздің бұйрықта жазулы негізі. Екі рет ақысыз. Біз оларға жағдай береміз. Бірақ үшінші рет енді тапсырмай жатса, ол өзінің
қаражаты арқылы тесттен өтеді, ол бұйрықта заң түрде бекітілген. Қанша мың теңге жұмсайды оған? Ол енді қазіргі деңгейде бір МРТ ме деп қалай айтқасың? Бір көрсеткіш. Жалпы мынау енді ақпараттар қаншалықты шындыққа сай келеді, сай келмеді білмеймін, бірақ иә жиі айтылып жатады. Мынау мектепке пол жуу үшін жаңағы еден жуу үшін де ақша төлеп жұмысқа кіреді, тамыр таныстарын алады. Я болмаса жаңағыдай бір тестілеу өтетін, аттестация өтетін кезінде алдын ала жауаптары беріліп қояды, сатылады деген сияқты дүниелер. Сіздерге осындай арыз шағымдар түсе ме? Арыз шағымдар келіп түседі. Әртүрлі жаңада әріптесіміз ғой деймін, мұғалім Алматы облысында деп жатыр, бізге арыз шағым нақты енді қандай мектеп деп хотя бы мектебін айтса, сосын енді өзінің ат жөнін айту керек, енді өз заң талап сондай ғой мына. Жалпы арызданушының өзінің нақты бізге нөмірін қалдырды деп ойлаймын. Сондықтан егер де ондай жағдайлар болған кезде, фактілер орын алған кезде бізді жергілікті департаменттер барып қарайды, міндетті түрде тексереді. Ол жерде енді педагогтардан өздерінің жаңағы сауалнама алады, анонимді түрде сауалнама алып, сол жерде барлығы егер де фактілер дәлелденсе, ол кезде бізде жағдайлар болған ақшаларын қайтадан қайтарып беретін орында ондайлар да болып жатады. Сондықтан да егер де бұл дәлелденсе, осы педагогтар қазір айтып жатқан, сонымен қатар басқа да сол жердегі педагогтар барлығы шынайы жауап беру керек сауалнамаға. А егер де сауалнамада қазір былай айтып, бұндай да жағдайлар болады, бізге айтады, фактілер келіп түседі, бірақ сауалнама алған кезде ол жерде ешкім көрсетпейді. Ол жерде енді ешкім, енді біздің жергілікті департаменттерде кез келген адамға барып ондай нені рахмет, түсінікті. Енді тағы бір маңызды сұрақ, бізде уақытта өте аз қалды, алтын белгі турасында. Енді алынып тастау мүмкін дейді, осы турасында түсініктеме бере кетсеңіз. Тіпті алтын белгі балаға емес ата-анаға қажет деп жатады иә көбінесе. Не үшін алынады ол? Алтын белгі енді бізде бұрыннан бері келе жатқан бұл дәстүр. Сол үшін тырысатын әдеттер оқушылар. Көбінесе иә, өкінішке орай қазір сондай бір фактілер де шығып жатқан бар, тек балаларға да емес, ата-анаға керек сияқты иә, мүмкін ақшаға сатып алады деген сияқты. Ең бірінші алтын белгі иегері ол білімді болу керек, өзінің білімін қай жерде болмасын дәлелдеу керек. Әсіресе ұлттық бірыңғай тестілеу кезінде тапсырған кезде жоғары деңгейде тапсырып, жоғары оқу орындарына түсу мәселесін нақты шешу керек. Өкінішке орай кейбір алтын белгі иегерлерінде бұндай да фактілер болады. Ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырған кезде төмен көрсеткіштерді көрсетіп жатқан. Қазіргі осыншама пайызы алтын белгінің жаңағы неге сай келмейді? Сапаға сай келмейді. Ондай қазір менде мәлімет жоқ. Егер не болса, біз мәліметті бере аламыз. Бүгінгі күні мысалы өткен жылы 800 мыңға жуық үміткер алтын белгі иегері болса, биыл мыңға төмендеді. Биыл 7 мыңға жуық алтын белгі иегері. Талап күшейді ме? Иә. Талап негізі күшейген жоқ, сол талапта қалды, бірақ ендігі жылдан бастап талап күшейеді. Күшейеді. Біз сараптама жасап отырады министрлік. Жоғары оқу орындарына түскен балаларды қарап, сонымен қатар ұбт алтын белгілер қанша алған, сондықтан да біз кері байланыс жасап мына басқармалармен өзіміз жиналыс жасаған кезде мысалы жеке жеке айтып отырамыз. Сондықтан олар үміткерді жаңағы белгілеген кезде нақты өзінің шынайы осы бұйрықтағы министрліктің бұйрығындағы талаптарға сай келетін бірінші сыныптан бастап 5 пен жақсы 11-ге дейін. Енді болмаса орнына не болады оның? Орнына егер ол тапсыра алмай қалса, орнына ол үздік аттестат үміткері болуға мүмкін. Жоқ, оны білеміз ғой, алтын белгіні алып тастайтын болсаңыздар орнына бір нәрсе болсақ, әрине қазір біз айта алмаймыз, оны енді талқылау керек. Жұмыс тобын құрып қазір да айтып жатыр. Әзірше жоспар, иә. Негізі қазіргі кезде алтын белгі ол 5-11 сыныпқа дейін жылдық және қорытынды бағалары үздік болу керек та. Сонда арнайы комиссия құрылады, басы білім басқармалы арқылы. Сол барлық құжаттар тексеріледі. Егер құжаттарда баға өзгерту мәселесі шығып жатса, әрине ол үлкен сұрақ туындырады. Сол кезде де мысалы мектеп директорына үлкен сұрақ, оны
түрде ол осы сұраққа міндетті түрде жауап беру керек. Рахмет сіздерге. Енді негізі осындай фактілер көбейіп жатса, осындай фактілер болып жатса, әрине бұл алтын белгі деген ұғым не үшін керек деген сияқты сұрақ туындап жатыр. Оны әрине міндетті түрде талқылау керек. Жақсы. Сіздерге алғыс айтып, біз шығарып саламыз, өйткені уақытымыз тікелей эфирде шектеулі. Алдағы осы қойып отырған маңызды мәселелеріңіз өз шешімін тауып, ата-аналар, мұғалімдер тарапынан қолдау табады деген сенімдеміз. Рахмет. Көп рахмет сіздерге. Рахмет сізге. Әлемнің 70 елінде мыңнан астам концерт берген ел мақтаныштары, қазақ әуендерін жаһан жұртына насихаттап жүрген Тұран этнофольклорлық ансамблі бүгін мың бір түн төрінде қонақта. Ансамбля мың бір түнде қонақта. Қош келдіңіздер. Төрлетіңіздер. Ғажап, ғажап, ғажап. Келіңіздер, төрлетіңіздер. Өз диванымызға жайғасыңыздар. Жайғасыңыздар. Қандай керемет. Бір өздеріңіз. Ана жаққа қойып қойсаңыздар болатын еді негізі. Жоқ, жоқ, отыра берсін. Қойып қойсаңыз, қойып қойып. Қойып қойып. Қазір екінші композиция бар бізде әлі. Енді мен сіздерге ғалымжан таси берсін, сұрағымды қоя берейін деген. Жақсы бір жұмыс тауып бердік, е, ғалымжан саған. Бір өздеріңізде бірнеше аспап бар екен, е? Құдайға шүкір. Сонда ол міндетті түрде талап па, бұл Тұран ансамблінде жұмыс істеу үшін, өнер көрсету үшін бір жігіт, бір, екі, я болмаса үш аспапта ойнау керек деген?
Жоқ, онда бір біріншіден сәлеметсіздер ма? Бірден сұрақ насыл. Қош көрдік, иә, сіздерді қуаныштымыз, рахмет үлкен. Негізінде соншалықты бір қатаң бір талап жоқ, бұл көбіне енді дұрысы қажеттілік деп айту керек. Себебі әр шығарманы шығарған кезде оның құрылымын жасаймыз. Әрине, құрылымына байланысты ішінде аспаптар қажет болады, аспаптардың дыбысы қажет болады. Шығарманың мазмұнына қарай деген сияқты. Сол үшін енді бос отырған адам құр отырмай сол аспапты алып ойна жүреді. Бос отырған біреуді көрген жоқпын. Бірақ дегенмен де сіздер кірген кезде көрдім, бір өзіңізде сізде екі аспап, сізде екі аспап, осылай барлықтарыңыз екі. Неге басқа адамды алмасқа? Әлде ол ақша үнемдеу ме? Жоқ, негізі енді былай ғой, мәкеңе тағы да толықтыра кетейін. Ең басында біз енді студент болып жүрген кезде ансамбльде ойнадық, Сазген сазы бар, Сарын деген ансамбльде консерватория қабырғасында тәлім алдық. Сол енді ұстаздарымыз осы аспаптарды алыңыздар, творите деді ғой, шығармашылықпен айналысыңыздар деді. Сонымен біз енді құр отырмай осы басқа да аспаптар қалай болады екен деп игере бастадық шынымен. Мысалы Серік кішкентайынан Жұбанов мектебінде сол бас домбырада сыбызғы түрлі-түрлі сондай аспаптарда ойнады. Бізде ақырын-ақырын ол кезде енді құрамымызда Абзал бар, ол шаңғобы, сол анау көме мен қайлау әдістерін үйренді. Сөйтіп жайлап бізде меңгере бастады. Мынау шаңғобыз қызық екен деп мен ұстап көрдім, сөйтіп үйреніп жайлап бір бірімізге осылай үйретіп сол сабақ алып ары қарай осы дамытып ансамбльге консерватория жаңағы колледж оқу бағдарламасында осындай фольклорлық аспаптарды меңгеру, қосымша аспаптарды меңгеру деген пәндер бар бізде. Бұл әлі күнге дейін мысалы үшін әркім өзіне ұнаған састырнай, сыбызғысы, шаңқобызын қосымша үйреніп алса болады. Сол пәндердің де үлкен септігі тиді мысалы. Осылай үйреніп ұстаздарыңыз айтып осылай ұстазды тыңдаған шәкірттен айналдық. Ұстазды тыңдап бірнеше аспапты меңгеріп Тұран этнофольклорлық ансамблінің құрылғанына 15 жыл. Құтты болсын. Менің ойымша бір аз уақыт емес, азды кемді біраз дүние жасадыңыздар. 2008 жылдың 1 наурызынан бері қалың көпшілікке керемет эмоция сыйлап келесіздер. Және әйгерім, бір қызығы, осы уақыттың ішінде 70 шақты елде 1300 концерт берген. Жоқ, сіз қателесесіз, 70-тен көбірек кішкене. Көбірек. 70-тен астам. Шамамен нақты неше деген, иә. Шамамен нақты неше мемлекет? Өздеріңіз айтып мақтаныңыздар. Біз негізі 23 жылға қадам баспай тұрып 72 ма сондай болып тұрған. Биыл осы 15 жылдық қарсаңында жарты жыл өтті. Жарты жылдың ішінде қанша? 13 па 14 мемлекетке барып келді. Жарты жылдың ішінде. Демек 90-ға жуық дейді, 90-ға жуық елде 1300-ден астам енді. Неше мемлекет бар әлемде? Неше мемлекет бар? Ал бұны кім санайды? Кім санақ жүргізеді? Бізде ең әуелі бастан бізде енді секен тиянақты бәрін жазып жүреді. Анау кезіндегі көні қойындаптері бар. Сонымен тұрады, сонымен ұйықтайды, бәрін жазып отырады. Сол 2000, қателеспесем 8 жоқ, 2009-дан бастап осы Тұранның қай жерде, қай уақытта, қандай той болсын, қандай мероприятие болсын, іс-шара болсын, бәрін жазып жүрген. Сол санақты содан біз... Тойлар жоқ шығар енді бұның ішінде? Бар. Қанша тойға қатыстыңыздар? Ойбай, оның санақты. Біз 25... Мынандай журналда кезінде, газетте 25 аспапты арқалап, такси ұстап тойға барады деп бізді біз туралы бір мақала жазған. Сол обаста құрылған кезде 15 жыл бұрын. Осы 5 жігіт бедіңіздер әлде құрамда басқа да? Бізде міне ақсақал жеміз. 2012-де құрамға кірді. Ер жігіт бізде өзіміздің шәкіртіміз. Колледжде, Алматы музыкалық колледжінде. Өзімі 11 жыл бұрды. Е, Жанту 2019-да карантинға, нағыз карантинға келді. Сосын 2 жыл демалды. Сіз дым жұмыс істемепсіз ғой. 2019-да үлкен концерт бердік. Осы Қазақ концерт, Розыбаған атына Қазақ концерт мемлекеттік үлкен концерттік залында. Сол кезде осы ең бірінші сахнаға карантиннан кейін, карантиннің алдында, е? Карантиннің алдында үлкен концертке шығып, сосын карантинге тақап кеттіміз. Неге бұл жігітті таңдадыңыздар ал?
Негізі біз кастинг дейді ғой енді. Жариялаған болатынбыз. Біраз балалар келді. Негізі екінші Тұран Джуниорс деп біз екінші құрам жасаймыз деген бір үлкен ой болды, ниет болды. Сөйтіп біз жасақтай бастадық, 2019-да құрылды, біраз бір концерттерге шықты, қатысты. Сонымен карантин басталып, бәрі жан жаққа кетті, тарап кетті. Содан бізде 2019-да Абзал өзінің проектісімен кетті. Арқайым деген естіген боларсыздар. Сонымен жантуды қалдырдық. Ішіндегі ең сондай біздің психологиялық, физикалық ұрғыларға төтеп бере алған жанту. Физикалық ұрғылар деген қызық болып тұр. Міне, ұрғы деген мынау ғой. Ситуацияқшы. Төтеп берген осы жантуғаны қалжындап айтамыз әрине. Бірақ шынымен де енді оңай емес. Өйткені 2019-дағы кезіндегі жанту, қазір жантудан айырмашылығы бар. Өйткені кеше ғана мен концертті қарап шықтым тағы да 2019-дағы. Енді минустары бар, анау-нау енді өзіміз білеміз ғой енді. Ішінара. Иә, ішінара қарап шықтым. Біраз дүние өзгеріпті бізде. Композицияда, ойнау барысы, жалпы, енді темп жағы бөлді. Және сол жантуды айтамын. Көмеймен қалай айтылады нақты осы өнер? Өзі айтып берсін. Өзі айтып берсін. Өзі айтып берсін. Айтып беріңізші. Оларға айтып берейін. Жалпы көмеймен қалай отыз өте ерте заманда пайда болған. Басында адамзат, жаңағы адамдар табиғат дыбыстарына еліктей бастаған. Жануарлардың дыбысын қайталап деген сияқты. Одан кейін бертін келе ол бақсылыққа көше бастады. Жаңағы бақсылар өзінің қобызымен, жаңағы даңғырасымен, шаңқобызымен. Тіпті ем деген, иә? Иә, сол мақсатта жүре бастады. Одан бертін келе соғыс заманындағы қолданыла бастады. Яғни мыңдаған, он мыңдаған әскер көмеймен қайлап жауға шапқан кезде жаудың үрейін тудыртатын болған. Қазіргі таңда көмеймен қайлау әдісі музыкада кеңінен қолданылады. Сіз қайдан үйрендіңіз? Мен бастапқыда Абзал Арықбаев ағамнан үйрендім. Бастапқы түрін. Одан кейін ары қарай YouTube желісі арқылы, YouTube-тан видеоларды көру арқылы, запистерді тыңдау арқылы үйреніп алдым. Ал қанша дыбыс аласыз? Негізі бірнеше дыбыс алуға болады. 5 дыбысқа дейін алуға болады. Ол адамның қасқыр. Көп бөрі десеңші. Енді мынау сен өзің айтып кетсең, түрк әлемінде жалпы түркі көз дүниетаным, иә, дүниетанымда әлемді үшке бөледі ғой, төменгі әлем, ортаңғы әлем, жоғарғы әлем деп. Сол неде, мысалы домбырада бас буын, ортаңғы буын, саға деп. Кез келген аспапта бар, кез келген біздегі дүниетанымда сол осы кездеседі. Сол көмеймен қайлау әдісі де сол неге бөлінеді. Негізгі үш түрі бар, және қосымша тағы екі түрі бар. Көрсетесіз бе? Бізге бірақ оны жарнамадан кейін көрсетіңіз, қазір дайындалып алыңыз. Қымбатты көрермен, алыстамаңыздар. Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен, бағдарламамызды одан әрі жалғастырайық. Бүгін бізде қонақта Тұран этнофольклорлық ансамблі. Енді жарнаманың уақытында біраз дүниені сұрап алдық. Үлгермейміз. Сіздерге айтпаймыз деген. Әйгерім ертеңнен бастап қобыз үйренемін дейді мысалы. Сізге келіп тоқталдық қой, жаңа көмейге келдік. Ал кеттік. Таңғалдырыңызшы бізді. Бірінші түрі бізде қарғыра деп аталады. Бұл бізде төменгі әлем. Жақсылап тыңдасаңыздар, немесе аюдың, немесе барыстың дыбысын естуге болады. Олардың естіп көрмесек біз қайдан? Келесі бізде Хүмей, ортаңғы әлем. Бұл жерде жаңағы тау ешкісінің дыбысын естуге болады. Ой-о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 й
келесі жоғарғы әлем сығыт деп аталады, қабыл алыңыздар. Бұл сығыт дегеніміз, ол бізде жаңа ысқырық деген сөзді білдіреді. Тағы да қосымша екі түрі бар, борбан адыр деп аталады. Бұл бізде борбан адырда тілдің көмегімен жасалады, жаңағы көмейдің қосындысынан тұрады. Соңғы түрі бізде әзенгілер деп аталады. Бұл жерде танаудың көмегімен жаңағы жабылу ашылуының арқасында жаңа аттың үстіне жүріп баратқан адамды елестетуге болады. Қанша уақытта үйрендіңіз? 4 жыл кетті осыған. 4 жыл. 4 жыл бойы. Енді қараңыз, Құдай сақтасын, енді әрбір ситуация болады. Сіз ауырып қалдыңыз делік, сырқаттан. Сол кезде осы өнерді сіздер жалғастыра алатын біреу бар ма? Ежігіт айтады. Бір қызықты факт айтып кетейін. Тұмау ұратып қалған кезде, тамағы ауырған кезде бұл әсер етпейді көмейге. Ал тамаққа қатты, тамаққа қатты әсер етпейді, себебі бұл тамақтан төмен қарай. Төмен жақтан шығады. Демек, сіз әлі жұмыстан қалып көрген жоқсыз. Қалған жоқ. Температура мен де шыға көрген ауырдым. Ауырып тұрып та выступать ете бердік жаңағы сахнада. Өзгермейді. Жоқ, қатты әсер етпейді. Сіздердің жолдарыңыз болды онда, демек. Мәссаған. Енді жаңа әңгіме барысында айтып жатырмыз ғой, шетелдік шәкірттері бар деп. Жоқ, Қазақстаннан көрі, біздің елден көрі, бұл кісілердің шетелде шәкірттері көп екен, содан кейін шетелдіктер жақсы бағалайды екен өнерлерін, иә? Тіпті? Енді дәп солай кесіп айтуға болмайды. Сіздер жаңа. Себебі біз үшін көрермен жарнама кезінде көрермен біз үшін барлығы бірдей. Біз кез келген көрерменді жақсы көреміз, енді халық қой, қалай болғанда да. Әрине, жаңағы ошақтарда біздің шәкірттеріміз бар. Осы отырғандардың барлығы өзінің аспабы бойынша, мамандығы бойынша сабақ береді. Біреу мектепте, біреу жеке мектепте, Астанада болсын, біреу консерваторияда да сабақ бердік, мысал үшін. Әрине, біздің өнерімізге қызығып, біздің ұлттық музыкалық аспаптарымыз үйренем деушілердің де саны артты осы 15 жылдың ішінде. Көбінесе мына шетелдіктердің, Татарстан, жаңағы Парижден, мысал үшін, Францияның тұрғындары бар, Венгриядан оқушыларымыз, мысал үшін, енді со жақ. Сөзіңіз аузыңызда. Мажарстандық Багларка Фәхір Қазақстанға қазақ тілін үйреніп, қобыз тартуды меңгеру үшін келген екен. 2014 жылы Тұран ансамблінің өнер көрсеткен көріп, қобызға қызыға бастаған. Сол кезден бастап қазақ мәдениетіне ғашықпын. Өз елімде ансамбль құрамында болдым. Маған қобыз сыйға берілген болады. Бұл аспапты тез үйреніп кеттім, дейді ол. Енді қазақ өнеріне ғашық мажарстандық қызбен байланысқа шығайық дәл қазір. Тілдесек, экранға назар аударыңыздар. Багларка Фәхір. Қайырлы кеш. Қазір тікелей эфирде ме? Иә. Сәлем, сәлем. Ал бізбен жаңалығыңызбен бөлісіңіз. Енді сіз қазір Түркістандасыз, иә? Түркістанда тұрып жатырсыз. Иә, Түркістанда. Қобызды меңгеріп алдыңыз. Иә. Кім үйретті, мақсат па? Мақсат па, бауыржан ба, деп қойсақшы. Естімей қалдыңыз ау, деймін, иә? Қобызды жақсы меңгеріп алдыңыз ба, қанша уақытта? Қобызды ма, қазақ тілін ба? Қобызды, қобызды. Және қазақ тілін. Қобызды әлі үйренудемін.
Менің ұстазым Мақсат Мәдеулек. Бірге эфирге отырғаныңызға өте-өте қуаныштымын. Сәлем, Туран, қалайсыздар, армысыздар? Жақсы, қайда. Керемет. Ол сіздерді көрмейді, бірақ дауыстарыңызды естіп жатыр. Ал қазақ тілін қанша уақытта үйрендіңіз? Қазақ тілін 2016 жылы бастап, Мандыркөй оңғайша апайдан, содан кейін 2019-да осы Түркістанның университетіне түсіп, осы жердің дайындық факультетінде үйрендім, және әлі де үйренудемін, өте жақсы білемін қазақ. Керемет. Сіз енді осы Тұран этноансамблінің арқасында қазақ тіліне деген қызығушылық пайда болды. Андағы қобыз аспабына деген қызығушылық пайда болды. Солай ма? Иә. Ал неліктен қобыз? Иә, жігіттер көп аспапта ойнайды. Неліктен қобыз таңдадыңыз? Неге қобызға қызықтыңыз? Неге қобызға дегенде, Мажарстанда мен бір ансамбльдің құрамында Рагелев Фахер Татуш Докчапар деген, ол Туран тобының да досы сол ансамбль. Олардың құрамында Дауыл Пазбен, Энса Адамбенді. Ол ансамбльдің ендері туған жер туралы, ата-бабаларымыз туралы, ешелді құрындылықтарымыз туралы. Және бір күн осы ансамбльге арнайы бір қобыз сыйлаған екен, арнайы Венгрияға жасатқан қобызды. Және мен үйренгенде үйренген соң, қобызды маған берді, оларға көр, дыбыс шығарасың ба, ойнап көр деген. Осындай келді үйреме кейін өзімде ұнатып қалдым қобызды. Айтыңызшы, сіздің қазір қазақша есіміңіз Тұмарша екен, бұл есімді сізге кім берді? Мандыркөй оңғайша апай берді, менің қазақ шешем деп айтсам болады. Ол қызды Мандыркөй Коңғыр Иштванның үлкен ғалым, шығыстанушы түркологтың жары екен. Оңғайша апай қазақ Мажарстанда тұрады. Және менің қазақ тілінен де алғашқы мұқалымын. Енді сіздің отбасыңыз білуімше Мажарстанда тұрады, қазір? Иә. Сіз жалғыз өзіңіз Түркістанда? Иә. Оқып жатсыз? Сүнікті. Енді бізді тамашалап отырған миллиондыған көрерменге осы қобызбен бір күй орындап берсеңіз деген бір өтініш болып тұр. Мүмкін ән саларсыз. Орындап берейінді. Жарайды, онда өзім шығарған бір күйді, таластырып атты күйді орындап берейін. Жақсы. Тұмарша, көп рахмет. Тұмарша, енді шабыттанып кетті аудим. Біз осы мен аяқтайық, алғысымызды айтып. Бізде тікелей эфир енді. Уақыт шектеулі. Тұмарша, рахмет сізге. Көп рахмет. Естіп жатқан жоқ аудим бізді. Рахмет айтамыз, уақытымыз енді эфирдегі өте шектеулі. Көп сауалымыз біздің қойылмай қалды, соншама дайындалып едік сіздерге. Енді Германияға кетіп бара жатыр екенсіздер. Ол жақта кім шақырды? Ертең арғыны біз негізі басында бағдарламаны айтып кеткенімдей, осы 15 жылдық қарсаңында үлкен әлемдік турне бастап кеттік. Бүгінгі дейін Европаның 12 шақты мемлекетін аралап өттік. Бірақ Германия қалып қаған болатын сол сәтте. Өйткені біз дәлме-дәл жаңағы мереке күндеріне түсіп қаған болатынбыз. Содан кейін ол кісілер бізді осы қазір шақырып отыр. Бір ғана қаланы емес, үш қаласына бірдей барайық деп отырмыз. Франкфурт бар, Заллық деген қала бар, және Кёльн. Кёльнға бізді арнайы қазақтар құрылтайына шақырып отыр. Бүкіл Еуропадан қазақтар жиналады екен сол жаққа. Арнайы сол шараға шақырып отыр. Тамаша, тамаша. Жолдарыңыз болсын дейміз енді. Уақыт бөліп келдіңіздер, осы жолға шығардың алдында. Көп рахмет сіздерге. Сұрақ өте көп. Барып келгеніңізге қайтып келдіңіздер бізге. Тағы күтеміз. Енді дәл қазір тағы да бір композицияға кезек берсек, рұқсат болса, әрине. Төрлетіңіздер. Ал қымбатты көрермендер,
Тұран этнофольклорлық ансамблі расменде біздің... Мақтанышымыз. Біздің мақтанышымыз, ойы балар, орны бар, көріп тұрсыздар ғой. Шетелдік шәкірттері бар тіпті. Ғажап емес пе? Я бізге тез қоштасу керек сондықтан, қымбатты көрермен. Ертеңге дейін аман болыңыздар. Bir balasın.